Урал қаласында өңірлік кадрлық резервтің үшінші іріктеу кезеңі өтті. 49 маман облыстық әкімдікте сұхбатқа қатысты. Жас мамандар өңірдің дамуы үшін идеяларын ортаға салып, жобаларын таныстырды. Кадрлық резервтің іріктеу кезеңі жайлы толығырақ келесі сюжетте. Бірінші наурызда өңірлік кадрлық резервке қабылдау басталды. Бұл мемлекеттік қызметке жастарды көптеп тартуға бағытталған жоба. Сынақтан сүрінбей өткен кез келген жас мемлекеттік қызметке жұмысқа орналаса алады. Кадр резервінің басты мақсаты әр өңірде талантты жастар арасынан жаңашыл ойлайтын көшбасшылар, жас басқарушылардың тобын қалыптастыру. Қатысушыларға үш талап қойылған: 35 жастан аспаған, жоғары білім бар және жұмыс өтілі 3 жылдан кем емес. Жалпы ниет білдірген 423 үміткер бар. Оның 273-і құжаттары сәйкес келген және жұмыс тәжірибесінде расталған үміткерлер кейін тестілеуге жіберген болады. Құрылымдық сұхбатқа 44 адам қатысты. Облыс әкімі комиссия төрағасы болды. Аймақ басшысына жастар өлкенің дамуына арналған идеяларын таныстырды. Олар идеясын айтып қана қоймай, мәселелерді шешудің оңтайлы жолын ұсынды. Ең алдымен президентімізге және осы облыс басшылығына осындай мүмкін жастарға үлкен мүмкіндік беріп жатқан алғысымды білдіремін. Және де бүгінгі жастар кадрлық резервінде өзіміздің өңірімізді дамыту бойынша, оның ішінде кәсіпкерлік саласын дамыту бойынша өзімнің жобамды ұсындым. Және алдағы уақытта осы өңіріміздің дамуы үшін еңбек етуге өзіміздің үлесімізді қосқым келеді. Іріктеуден өткен қатысушылар өңірлік жастар кадрлық резервіне қабылданады. Жастар осы резервтің құрамында 2 жыл болады. Жархамитова, Марлен Скалиев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы.